Қайырлы күн, екінші сынып оқушылары. Жақсы көңіл күймен әдебиеттік оқу сабағын бастаймыз. Бүгінгі сабағымызда өлеңді дауыстап, түсініп, мәнерлеп оқуды үйренесіңдер. Балалар, сендер қай әншінің әндерін сүйіп тыңдайсыңдар? Олардың әндерін жатқа білесіңдер ме? Олай болса, үлгі бойынша өздеріңнің сүйіп тыңдайтын әннің атын, ол әннің орындаушысын айтасыңдар. Жарайсыңдар, балалар. Ән тыңдаған адамның көңіл күйіне оң әсерін береді. Ән көңілдің ажары деп бекер айтылмаған. Қазақ халқы ерте кезден ән өнерін жоғары бағалаған. Бүгінгі сабағымыз соның дәлелі болмақ. Мақал-мәтелдерді түсініп оқып, тапсырмаларды орындаймыз. Бірлігі жоқ ел тозады, бірлігі күшті ел озады. Саусақ бірікпей, ине ілікпейді. Балалар, осы мақал-мәтелдердегі сөздерден сөздік ребусты шешіп, жасырынған сөзді табайық. Ол қандай сөз екен? Жауабы бір жан сал. Сал сәнді киініп, ерекшеленіп жүретін сері әнші екен. Бүгінгі сабағымызда менің сүйіп тыңдайтын әндерім Біржан өлеңімен танысамыз. Біржанды не үшін Біржан сал деп атағанын білгілерің келе ме? Себебі Біржан сәнді киініп, ерекшеленіп жүретін әнші сері болғандықтан аталған екен. Сонымен қатар ел алдына шығып, үнемі көңілді жүрген. Сәкен Сейфуллиннің Біржан сал туралы өлеңінде осы қасиеттері айтылған. Экранға назар аударып, өлеңді түсіне отырып, мәнерлеп оқимыз. Біржан. Қазақта даңқы шыққан Біржан ақын, келтірген сұлу өлең сөздің нарқын. Сан топта, сан жүйрікпен жарысқанда, келмеген қапталына ешкім жақын. Көтеріп көкіректі ырғағанда, дауысын шарықтатып шырқағанда, дауысы алты белден естілетін, құлаштап домбыраны бұлғағанда. Сәкен Сейфуллин. Өлеңнің авторы жайлы мәлімет алу үшін экранға назар аударыңдар. Жарайсыңдар, Сәкен Сейфуллин Қарағанды облысы Жаңа Арқа ауданында 1894 жылы дүниеге келген. Сәкен қазақ әдебиетінің өсіп дамуына үлес қосқан ақын әрі жазушы. Көкшетау поэмасын жазған. Балалар, өлеңнен Біржан салдың әншілігі, дауысының зор екендігі айтылатын қатарларды табыңдар. Келтірген сұлу өлең сөздің нарқын. Әншілігін білдіреді. Дауысы алты белден естілетін, дауысының зор екендігін танытады. Жарайсыңдар, балалар, қазақтың даңқын шығарған Біржан салдың әншілігі мен қатар ақындығы да бар екен. Сегіз қырлы, бір сырлы атақты тұлға болған. Балалар, екі жақты күнделік әдісі арқылы ой толғаныс жасаймыз. Ол үшін кестеге назар аударайық. Күнделіктің бірінші бетіне Біржан салдың қандай кісі болғаны жазылып тұр.
ал сендердің бойларыңда қандай қасиет бар? Сол қасиеттерді жазып шығасыңдар. Мысалы, шахмат ойнай аламын. Жазып болған соң, міндетті түрде достарыңның, ұстаздарыңның, ата-аналарыңның ойымен бөлісуді ұмытпаңдар. Сонымен бүгінгі сабақтың мақсатына қол жеткізу үшін қандай әрекеттер орындағанымызды еске түсіріп көрейікші. Сендер өздеріңнің сүйіп тыңдайтын ән мен әншілеріңді еске түсірдіңдер. Өлеңді мәнерлеп оқи отырып, мағынасын түсіндіңдер. Өлең кейіпкерінің бірнеше қасиеттерін анықтадыңдар. Автор жайлы мәліметтермен таныс болдыңдар. Барлықтарыңа сәттілік тілеймін. Бүгінгі әдебиеттік оқу сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!